Ортаға кет Абылайдай ақын балаң. Жыр айтып 28-де тақылдаған. Қасымжанның туған күніне келіп қалдық. Қонақ деп ойламаңдар шақырмаған. Мен негізі атал сөз айта алмаймын. Соқпасаңдар шапала шатырлаған. Келіпті Асқар ағам тойымызға. Ақша алу жоқ еді ғой ойымызда. Құрметтеп келгеніңізге көп рахмет. Және рахмет берген мана қойыңызға. Арамызда мәрттік танытып атқан Асекеңе бір қол соғып қойыңыздар. Көрсетші квитанция, көрсетші. 8 120 34 93. Каспий және QR-лар бар. Көрімде Еркебұландай ағам отыр. Қасымда Нұрекеңдей балаң отыр. Жанында тікесінен жатып алған миллионер Ануардай балаң отыр. Ануар деп есімін айтсам, маған бақырайып, манадан қарап отыр. Ай, үйленгенде біреулер құрмет көреді. Үйленгенде біреулер міндет көреді. Қасымжан туған күні құтты болсын. Қуанышта кенеліпсің бұл ретте көп. Тез енді бір басың екеу болсын. Мұхаммед пайғамбардан сүннет боп еді. Бір көрпенің астында сұлу қызбен жып-жылы болып жатқанды кім жек көреді? Сол жағымда жатыр екен Қайнар аға. Баяғыда кетуші еді айдалаға. Қайнеке, саған да көп-көп рахмет. Арнауым ғой менің жайғанада. Шап, шап, шап. Қасымның шын өмірде досы болған. 100 жаса айналайын Қайнар аға. Ай, жетпейді бұл өмірде қазанатқа. Бұл ағамның жүрегі таза мақта. Талай клип, лав стори түсіріп жүрген. Бірақ мың рахмет ағамыз Азаматқа. Жайменен қасыма келіп жатыр. 2000, ай, нормально қағаз ақша. Ай, мына шайың суып кеткен. Күндіз түні бір тынбай, бала туа шапқылап. Ероха мен әкшім, не деген бұл саққұлақ. Ербол деген ағам бар, жүретұғын шапқылап. Рахаттай бауырым, түрі бірақ аққұлақ. Азамат та келеді, жаймен сылтап шапқылап. Көп рахмет. Рахмет. Сау болсын, сау болсын. Қазір шатасып қаламыз зато. Сау болсын, бәрекелді. Оң жағыма салмаңдар, өз ақшам бар, араласып кетті. Бәрін сол жаққа салыңдар. Внимание, внимание. Сол жаққа саламыз деп қояды дейді. Ой, класстастар көрінбей деп жатыр ғой. Ай, мәке ренжімеңіздер, көрінбей қалып жатыр. Мынау енді ресторанның проектісі біздің сызған. Қасымжан бәрімізді, жоқ, бәрімізді Қасымжан жиған жоқ. Ойбай, не болып кетті. Мына жердің бір сөзін таба алмай қалдым ғой. Айналып өтіп кетші. Тұра беріңіз, өзім айналып өтемін. Бір сөзді келмей жатыр қазір. Жиған текке Мейрамбекке келтірейін деп отырсың. Мәке түсініп жатсаң өзі келе бересің. Мен жаңа басқасына кете берейін. Негізі ниет ақ ал. 700 120 34 93. Жүретін әрқашан газельменен. Басқасын бастайын, Жәке, бірақ саған мынау, мынау. Құттай шапалақ беріп қойсаңдар ғой, сол жаққа, сол жаққа. Жәкең салып тастады айтты ғой мен. Жәкеңе мың рахмет. Ай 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 ай. Енді мотор мынадай болса деп тұрса, мына не керек енді? Арнау айтып оған 4 жол болмайтын нәрсе. Былай қарай көшейік. Қайсысы? Мына келген жұбын бар. Иә, бірде той бар, бірде той жоқ дейсің ғой. Кенелгенде отырмыз ғаламатқа, үңіліп, көзін сүзіп қарабақта. Осы арада Шаумитай ағамыз бар. Кез келді Жылқыбаев саламатқа. Ейді. Сагожан аман есен жүре берші. Ешқашан кенелмей жаман атқа. Ой, ай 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 ай, 2 мың теңге. Иншалла деп айтайын ба орын? Ай, осыменен келіп қалды. Аяғына бір жігіт новоселье жасап баяғыда. Қаяғыма деген келмей шығар. Еще ақша тұрып қаяғыма деп тұрсаң. Я придумала деп. Әреке, рахмет ұйқастарыңа. Келесі өзің айтарсың. Осы жерде әлемдейін алып отыр. Екі беті қызарып жанып отыр. Бізге негізі бірдеңе бері келіп еді, бергісі келіп еді. Тұра алмай екі аяғы талып отыр. Әлімжан, сені жақсылап айттық. Орнында Әлімжаным нағып отыр. Ейді. Келіп қалатын сияқты. Ей! Ай, негізі Тойота жақсы машина. Ой, мынау болмады. Сандошан ештеңе білмейтін сияқты. Сандошан ойындарға құмар еді. Аяғы талмайтын баяғыдан тұмар еді. Ей, тұмар аяғы талмасын. Жайменен аяңдап келе жатыр. Қалтаңнан бір 5 мың шығарайын деді. А, давай. Ой, рахмет. Сандошанға көп рахмет. Ай-ай-ай-ай-ай-ай, орныңа отыра ғой. Қалған класстастар ренжіп қалмасын, арнау айтпады ғой деп. Класстастардың аттарын білмей тұрмын. Столбтың артынан көрмей тұрмын. Абзалжан, былай қарай шығайықшы. Көңілі жарқырап, адалдығыммен арқырап, әнімдеп құшақ жайғанда, қабағын ертең жарқырап. Таласып ақ сүтіңдей ақ, дүниеден өсіп өнбей-ақ, жанашыр болып кеттік ау, ағалар болсын сендей-ақ. Класстастарым келіп, бұдан артық не керек, туған күндеп келіп жүр нұрын себелеп. Жеңгелерді сыйлаған, өздері жұртқа сыйладым. Достар барда осындау, неге қиналам, ай, неге қиналам. Қазір ғой қағаз әкелем, Каспийдей голтым әкелем. Братжан, көзің жетпесе, қасыңа қарай әкелем. Еңбекке болай 2 мың. Болады. Әйтеуір Ануардан жақсысың, Ануаржан берді 1000 теңге.